Тока достар, менің арнама, видеома қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздер өздеріңіз білетіндей, Бай отбасы. Мен неге көп сериясы шығарма, бұл төртінші сериясын шығармай кетті десеңіздер, менде көп жұмыстар болды және де нелер болды, сондықтан да оған мән бермеңіздер. Бастамай тұрып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Той, сабақты көп қарап кетіппін ғой. Мә, үй жұмысын да орындаған жоқпын. Жарайды, қазір оны да салайын. Не беріп еді, ұмытып қалдым ғой. Так, енді міне жазайық. Ұйқым келіп кетті ғой, ұйықтай тұрайын. Ал енді мен кремді жағып алайын бетіме. Болды. Енді мынаны қоя салайын. Қызыма бір келейін. Так, қызым не істеп жатыр екен? Қызым? Мә, ана қыз ұйықтап қалыпты ғой. Так, алайын ана ақырын. Болды, сосын так қояйын. Қызым, қызым, қызым. Анашым, шошып кеттім ғой. Қызым, сен ұйықтап қалыпсың, жатып ұйықтай ғой. Сабағыңды орнына қойдың ба? Иә, сап қойғам. Жарайды онда, қызым, сен ұйықтай ғой, ертең сабағыңа ерте тұруың керек. Айтпақшы да, демалыс қой. Иә, анашым, демалыс. Жарайды, анашым, ұйықтайын. Қайырлы түн, қызым. Қайырлы түн, анашым. Мә, ұйықтағаным қалай кетті, жарайды. Ура, ертең сабақ жоқ. Сабағымды орындап қойдым. Так, енді ұйықтайын. Так, енді мынаны алайын. Все, болды, ұйықтайын. Сөйтіп олар ұйықтайды. Таң атады. Ой, ойбай. Тұрайын құрсын. Так, енді қазір киініп алайын мен. Мына тамақ істеуім керек қой мен қазір. Еще бүгін дегенбіз. Мә, бүгін. Бүгін Әсияның туған күні ғой. Мә, енді не істейміз біз? Той. Мадияр, Мадияр, тұршы. Не болды? Таң атпасаң оятып. Бүгін Әсияның туған күні, не істейміз? Қашан еді оның туған күні? Той, бүгін оны туған күні. Туған күні бүгін. Иә, иә. Мә, не істейміз? Той. Жарайды, енді тез-тез кейін қызымыз оянбай тұрғанда продуктіге барып келейік. Сыйлықтарын алып келейік. Жарайды, қазір. Жүр, болды. Так, сен соттың қайда? Мен соттыңды алып кетпей ақ қоям. Жарайды, оны жүр, кеттік. Жүр. Ал міне келдік магазинге де. Так, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Ой, саламатсыздар ма? Сіздерге не керек? Алып қарай беріңіздер. Бүгін бізде скидка болып жатыр. Ой, жақсы болды ғой. Иә, жақсы болды, как раз скидкаға аламыз бәріне. Иә, жүр кеттік, жарайды. Тоқта, не алып алайық? Ой, қазір мына карточканы сала салшы. Пакетиктер алып алайық, мынаны да сала сал. Мынаны қоя салайық мында. Мен ұстап жүре саламын, иә, пакетті. Жарайды, жүр кеттік. Таңдай берейік барып. О, қызымызға осындай шаш бере алайтын керек. Онда алайық. Екеуін алайық. Ой, біреуін алайық осыны. Да, сосын, так. Мына жаққа не керек? Не бар мына жақта? Керектерін алайық. Мындай керек емес. Мына жақтан керек емес, кеттік мына жаққа. Жарайды. Мен қызым ойыншықтар жақсы көреді, сондықтан ойыншықтар алайық. Мынаны алайық, мынау сүйкімді екен. Иә, соны алайық онда. Онда мынаны салайық. Жүр, мына жақтан ары қарай жоқ екен, кеттік ары қарай. Жарайды, қазір. О, не деген әдемі жер мынау. Иә, скидка болып жатыр екен, алып алайық, кел. Иә, жарайды, қазір. Да, осындай ойыншық алайық. Сосын осындай не алайық, осындай гүл. Иә, осыны алайық. Сосын осындай светильник алайық. Жарайды, осыны алайық. Мынандай алайық. Давай. Осыны қазір басымызға тағып аламыз. Жарайды, осыны алайық. Сосын мына светильникті алсайық, болды. Осы ма, болды ма? Иә, осы жетеді. Сосын осындай бір не ала салайық. Жарайды. А, бұл сыймайды екен. Бұны алмай қояйық. Онда жарайды, болды. Ары қарай ана жақтан, басқа жақтан гүл сататын жерден гүл ала саламыз. Кеттік. Иә, жарайды, сөйтейік онда. Сосын мына жақтан подарка жасап алайық, кел. Иә, онда сөйтейік. Мына открыткасын мына жаққа, сосын мынаны мына жаққа. Болды. Болды ма? Иә. О, міне қандай әдемі болып шықты. Е, өте әдемі болып қалды. Қызымыз мынаны жақсы көреді. Күте тұрайық. А, болды міне. Так, мінекей, бізге осы заттарды алдық. Достар, тағамыз дауысқа мән бермеңіздер. Мінекей, біз осы екі сыйлықты алдық. Қазір Каспи QR арқылы жібере саламыз. Иә. Ал, иә, болды. Қанша болды? Барлығы 10 000 теңге болды. Неке жіберіп қойдық. Иә, сәттілік. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ал келдік, жүр. Ой, енді гүл алып алайық, әдемі гүлдер. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ой, саламатсыңдар ма? Не аласыңдар, қандай гүл аласыңдар, келіңдер. Да, мен өзім таныш, қыздардың вкусын білмейсің ғой. Жарайды онда, мен мұнда күте тұрамын. Так, біздің қыздың туған күні болып отыр еді. А, қазір туған күнге ма осындай кружкалар бар, сосын осындай әдемілер гүлдер бар. Қандай нелер, не кружка сондайлар аласыз ба? Мен, иә, не аласыз? Так, мен мына гүлді алатын болдым. Мынау ма? Иә, осыны. Жарайды онда, қазір. Мінекей, гүліңіз дайын. О, гүл дайын ба? Иә, гүл дайын. Так, бұны мынаның үстіне қой. А, жарайды. Мә, мынау сізге. Ой, рахмет, қарақтарым, көп жасаңдар. Аха. Не, кеттік, болды, үйге қайтайық. Ал, болды, енді ақырын аяқтарды безендіріп қойдық. Енді сыйлықтарды қасына қоямыз. Иә, қазір. Мына нені мында қойсайық. Так, киімімізді ауыстырып алайық қазір. Осылай жүре берейік те, нормально ғой. Жоқ, қазір қонақтар келіп қалатын шығар. Жарайды онда, қаш, мен ауыстырып тұрып алайын. Жарайды онда, мен мынаны кие салайын, жарай ма? Жарайды. Жүр, кеттік, қойып шығайық бәрін, сыйлықтарды. Мінекей, тортты алдым. Тоқта, мен қазір подарктарды қойып шығайын. Мында. Мында. Гүлді артынан береміз ба? Иә, гүлді сен бересің. Әкел онда, жүр, кеттік. Қазір оянғанын күтейік. Тойына будильник шырылдап қоймады ғой. Аяқтың бәріне не болған? А, айтпақты, менің бүгін туған күнім ғой. Ура, наконец-то бұл күнге де жеттім ғой. Қазір мен тез-тез әдемі болып киініп алайын. Айтпақты, мына сыйлықтарды кім жасады екен? Жарайды, әдемі болып киініп алайын. Міне. Вау. Сол кезде түнде батады. Мә, ой, мына сыйлықтарды алайын, мына жаққа барайын. Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің менен, Сәния, туған күнің менен. Мамам, пап, қазір мен жылаймын. Жаным, қызым, туған күніңмен. Иә, қызым, туған күніңмен. Мамам. Ал, туған күніңменен. Мам, рахмет сіздерге көп-көп. Ал енді қызым, жүр енді кухняға барайық. Иә, қызым, жүре ғой. Ма, рахмет. Ал, тортты қояйық ортаға үрле. Ал, қызым, отыра ғой, кел. А, қызым, мынау мә, мынау саған тоже подарок. Рахмет, әкешім. Міне, саған гүл алып келдік. Вау, не деген әдемі гүл. Ал қызым, тортыңды тістеп жей ғой. Не деген дәмді. Иә, қызым. Ал енді қызым, подаркаларыңды ашып көр. Қазір. Әкел, гүлімді мен ұстай тұрайын. Бірінші астынан бастап ашайыншы. Или үстінен ба? О, мынау не подарка көп қой ішінде. Қызым, оны қазір бөлмеңе барған соң көресің. Мен подаркымды аш. Сен подарок дайындадың ба не? Иә, подарок дайындап қойғам таң ата. Сен бұл екеуін артынан аша ғой, иә? Жарайды онда. Так. Вау, мына сіздің подаркаңыз ба? Иә, қызым. Мында қояйын. Ал, енді қызыма менікін аш. Мынау iPhone 15 қой. Рахмет сіздерге көп-көп, мам, пап. Сіздерді қатты жақсы көрем. Қызым, біз де сені қатты жақсы көреміз. Рахмет сіздерге көп-көп, мә. Так. Рахмет сіздерге, мам, пап, пока. Мен кеттім бөлмеме. Эх, қызым. Вау, не деген күшті заттар мына жақта, мә. Вау. Мә, қандай күшті. Достар, солайша бай қыз бақытты болады, бақытты өмір сүреді. Достар, осымен менің сериалым бітті, соңына дейін жеттік. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар әрине. Және де мен қандай серия шығарайын жазып кетіңіздер. Көбі айтып жатыр бір қыз ауылдағы өмір или басқа да, жазып кетіңіздер. И маған сұрақ қойып кетулеріңізге болады. Мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін боламын келесі видеода. Жарайды достар, осымен біздің сериалымыз бітті. Всем пока.